Журналистик зерттеу хабарында тек ескерткіштер мәселесі ғана емес, қала тазалығыда назардан тыс қалмады. Қазір облыста санитарлық тазалықтың 2 айлығы басталды. Бірақ бұл бір ғана мекеменің, немесе бір ғана адамның күшімен атқарылатын іс емес. Бұл қоғамдық жұмыс. Тек тазалық мекемелері ғана емес, әр адам өзінің туған жерінің тазалығына жауапты болуға жет. Бірақ бұл өз мәнінде орындалып жатыр ма? Қала тазалығын сынға алған журналистік зерттеу қала тұрғындарының тазалық сақтауға қосып жүрген үлесін таразыға салды. Мынадай қоқыс салатын арнайы контейнерлердің қасына тор жәшіктер қойылған. Бұл жәшіктердің сыртына қара отырып, яғни ашық жасалған, оның ішінде тұрғындар қандай қоқыстарды салу керек екенін арнайы өстіп көрсетіп қойған. Енді тұрғындар бұлардың ішіне қоқыстарды іріктеп салады ма, салмайды ма, ол жөнінде біз тұрғындардың өздерінен сұрағанды жөргін көрдік. Бөліп салмайтындар болады ма? Бөліп салмайтындар да бар. Олар айтасыздар ма, неге бөліп салмайсыздар? Бөліп салыну керек. Қоқыстарды бөліп саласыз ба? Қоқысты бөліп салып жүрсіз ба? Неге? Бөліп салып жүрген ондай ешқандай керек. Көрсетіп келіп тұр ғой мысалы. Сыртына пластиктер. Пластик болса, әрине пластикті онда саламыз. А былай не мусорды, отходтарды мында жібереміз. Пластик жоқ қой, сізде қарауға бола ма? Бөліп саласыз иә. Контейнер, контейнер, пластик на пластике, а отдельный мусор отдельный. Бөліп салмайтындар да болады ма? Қарай көрген жүрсізбен бөліп салмайтындары байқалмаймын, білмеймін. Пластик бөтелкелерді бөлек бөлек, басқа қоқыстарды бөлек бөлек саласыз ба? Бөліп арнайы жәшік қойылған ғой. Бөліп салып жүрсіз ба? Енді қарауға болады ма? Контейнер. Қалдықтарды кәдеге жарату үшін арнайы дайындалған тор жәшіктердің авторы Әзілхан Байбатыров. Әзілхан, саламатсыз ба? Енді бұл жобаны халық қалай қабылдады? Қазір халықтың қалдықтарды кәдеге жаратуға деген көзқарасы қалай? Қиыншылықтар өте көп. Бір жыл отыр айналысып отырған осы кәсіппен. Қала бойынша 300 контейнерді қондырылды. Былай айта берсе, халықтың тек қана 4 болса 5% бар бізге әдейілетіп пластик лақтыратын осында. Бірақ соның өзінде көбісі деген пластикпен қосып ішіне басқа бір мусор қалдықтар лақтырып тастайды. Ол қиыншылық болды бізге. Оның бәрін теру керек, қайта мусорға қайта саламыз. Екі жұмыс жасап отырмыз жатқанда. Қазір біздер деген адамдар контейнер жете алмай қасына лақтырып кетеді. Кейбірде барып айтасың ғой, дұрыстап неге лақтырмайсың, неге адам сенімен төлесіп кетеді деді. Мұнан соң Авангард 3-ші шағын ауданына бардық. Мұндағы жағдай тіптен бетер. Қоқыс шәшіктерінен төгілген пакеттер көшені аралап кеткен. Кеше таза болды. Бір күннің ішінде мынандай болды. Ішіне неге салмайсыз сіз? Ішіне неге салмайсыз? Саламын. Жинап тұрам ма жалпы? Енді неге мынандай болып шашылып жатады, әлде ішіне салмайды ма тұрғындар? Тастайды. Жерге тастайды. Жерге тастап жүре береді. Жиналады ма? Жиналады. Бірақ жиналсаң да көнбеген осылай шашылды? Иә, жинап кетеді, сұқ кетіп, бірақ мен осылай шашып кетеді. Сонда халық өздері? Мүмкін контейнерлерді көбейту керек шығар? Сіздер айтпайсыздар ма, жинайтын адамдар ма? Бәрінші тазалап жатады, енді ол өздерінің бастықтарының болар ма? Жоқ, тағы да көбірек жәшіктерді қою керек деп айтпайсыздар ма? Мен бұл жерде тұрған емеспін, сөйтіп жоқ, бірақ бұндай қысқа келіп саласыз ғой. Тазалықты сақтамайтындары былай тұрсын, оған қымсынып қысылып тұрған тұрғындар да жоқ. Ал көше тазалығын бақылау бөлімінің басшысы Мира Асанова бұл көріністерді тұрғындардың тазалық туралы санасы мен мәдениетінің жоқтығынан дейді. Ящикті қазір алып кетсек, таптаза қалып, алады да арбамен әкеліп төгіп тастап, айналасын бәрін шашып кетеді, ол желмен ұшады. Егер де Атырау халқы өзімізбен бірдей атсалысып жүрсе, қаламыз таза болса, мына экономикамызға да жақсы, жұмысшы саны қысқарар еді. 200 адам да тазалап үлгереді. Қазір 300 адам тазалайды, бірақ көрінбейді. Ал кәсіпкер Әзілхан Байбатыров халықты тазалық сақтауға үйрету үшін қалтасын қағу керек деп есептейді. Бюджетті толсын ақшамен, екінші жағынан адам жайлап кішкене үйренеді. Германияда қалай енгізген, олар да бай болған екен. Ол өлшеу 18-ші ғасырда жасаған екен ең басында.
олардың екі ғасыр бойынша халық жәліп үйретіп өсіған жәліп-жәліп. Мен аулам бар, көршін ауласы бар. Көршін ауласы лас болса, ол өзіңдің ауласын жинамаса, мен барамды тек анонимді оны заявление жасып тем. Көршінің ауласы лас-лас келіп тексереді, ауласындайын лас болса, жиналмаған болса, оны жерін дарты олады, жарты жер маған береді. Қолымызға пластикалық бөтелкен алып, лақтыра салдық. Айналамыздағылардың барлығы бейтарап. Көзбен сұрап өткені болмаса, ешкім айтып ауыз салдырмады. Амалсыз басқа тәсілге көштік. Мен нақты жібердім, осындай адамды көрсеңізден не айтар едіңіз? Мен негізін дворник болмайды, ана ешік тұру, ешік сабаға болады. Деп ескертіп айтпадыңыз? Иә. Барлығын айтып жүресіз ба өстіп? Иә, ал сізге қалай айтады ол кісілер? Енді ол кісі айтса да өзі біледі, бірақ мен енді осы жердің дворнигімін. Енді кейбіреулер айтады, біз айтсақ бізге ұрсып отырады, саған неге керек деген сияқты әңгіме айтады дейсің емессің. Айтады ондай сөздерді. Неше түрін естіп отырмыз. Не деп айтады сонда? Не деп айтады? Сонысы сізге ғана жұмыс істейді, болды. Біз бұл түсірілім арқылы қоршаған орта тазалығына бейжай қарамау керектігін ұғындырғымыз келді. Бірақ қала тазалығына толғанбайтын тұрғын жоқ деуден аулақпыз. Ал қоршаған ортаны қорғау өзіңе және өз еліңе деген құрмет екендігін ескерген лазым.